Енді қыздар, біз плейлистті жасауды үйренеміз. Плейлист не үшін керек? Ол рубрикаларға бөлініп қояды ғой, былай айтқанда. Мынандай айдары, осындай айдары деп қояды ғой, сондай жасағанға күшті да. Енді қараңыз. Плейлист жасау үшін сіз мысалға, мынау сіздің парақшаңыз деп есептейік, каналыңыз ваши видео дегенге басасыз. Мына жерде мысалға 3 точканы басасыз, өзіңіздің видеоңыздағы шығып қойған видеоңыз добавить плейлист. Осы жерде плейлисттер болса, сәйкес біреуін таңдап аласыз. Менде үнді жұлдыздар деген тұр. Егер плейлист ашылмаған болса, новый деген басасыз. Название жазасыз. Мысалға, сізде пайдалы кеңестер болуы мүмкін, мысалға, алма, алмұрт, құлпынай, мысалға, шие, жүзім деген сияқты, соның пайдасы, зиянды деген сияқты. Мысалға, жемістер деп қойсаңыз болады, например, для вас деген жерді для всех деп қоясыз. Сол кезде барлығы көріп отырады. Плейлистте тоже просмотр жинауға көмектеседі. О баста для вас деп тұрады. Вот екен для всех дегенді таңдап қоясыздар. Сосын создать деп баса бересіз. Мен пока создать етпеймін, бұл маған керек емес. Сіздерге айту үшін жасап жатырмын. Былай түсінікті болды деп ойлаймын, Негізі плейлистке бөліп қою өте дұрыс. Мына жерде плейлистте қараңыз. Мысалы, менде қанша видеолар тұр, міне осылай. Тура осылай рубрикаларға бөліп қоясыздар. Тек қана бір бағыт қана қарап қалмаңыздар, Мысалы, сізде мен сияқты осылай шоу-бизнес жүргізетін болсаңыз, тек қана биография ғана салып жүре бермеңіздер, Ол кезде адамды шаршатып жібереді. Кішкене өзгешелік керек болады. Бір басқаша ерекшелік керек болады да. Сол үшін міндетті түрде рубрикалар керек болады.